Нылкыр нямсы инеңеч жалты тонкаре хылнажыл. Мома улуғын уюн мен анганежен хуну урумкаттып, эскеріп. Эрек жуут унгулкен богут чулбанянюачен хунду өңегехін боден. Эңегехен буоден. Хуну айчыдан, айңурудан, жалу айңурудан. Ялу айңурудан. Кенке курга жур, балдача бугур, угиндук угиле, угур geldi. Ogur geldi. Бугургыр буан угур geldi. Аймулдан биден чәлен бу ойлан, аймулдан биден гямачак биден, аймулдан. Абгыр биgeldi. Abgır bigeldi. Илгар биgeldi. İlgar bigeldi. Аймыкан bijен geldi. Aymıkan bican geldi. Аймыкан bijен geldi. Aymıkan bican geldi. Аймыкан bijен geldi. Örmüçi dongodon, örnöçe hanidon, övehel hecenten, ugino goldodon, uyukun niten, asemine yılben, Ereçetıltın Allah dini bağının yolutun geturunden evine boğumdun nadivri hanisi gyaki doğuriten ayke toremu ebelben urusu çayavun miltere jaltenim gorino gigalden inganya torediken ogile holenka ayuka jongelden dosteyime olkan yugahur bakrijo gomagende garapanges erhanit katan nosteyime olkan yugahur bakrijo gomagende garapanges erhanit katan. Эгин нигетигер котугу төрү томук серин томун ыттылар. Эбен народун төрүт культуратын таргатачы, педагогическая үле культура ветерана Мария Гаврилевна Карякина, онна республиканской хэжи конкурстарын кастыдөгүлләр гран-при хахайына Дарья Гаврилевна Черова. Үтө күнүнөн ытык маны ылжыттарбыт. Улуу терискай хайларын сорбатастарын, индигир эбе хотун капчандарын быстыргар сытар, ырах мома улуһуттан, анан менен аяннан келбет, моматтан төрүттэх күндү жоммут сергебет,
Бүгүнгү дерехин кыттылаактаргар нөрүен нөргүй эгерде болуктун. Бүгүн улуу туймаада кочотун жоллоо жоккускай корат каба ортотугар турар сахабыт сирин бир бастың кыржагас Емельян Ярославскай атынан саха музейин кең келитигер саха СССР төрүттемите сүүс сылын бәлиетәһин черчитинен гытыллар муома улууха төрүттемите 9 сылыгар анаммыт муома төрттенитин историятын сайдыытын ологон жахагын биллилах чулуу жоннорун билхиннерер көрдөрөр жүкәбил сухумун анныгар быстапка үйөрүлә карлытыгар тагуырха мустубут жоро күнүнен әгәрдә болуктун. Историята суох народ инники кескиле суох. Төһө да уруккот түгер суруга бичиге суох боллар быт биһиги хотугу жоннор үйеттен үйеге бәриллер уос намакторунан үйәннәрнән уру долоран аспыт өбүгелербит тустарынан исте биле сырттакпыт. Былыргылар этеллеринен кихини өйдүү саны сылжалларын тухары кини тыннах. Үрдүк каялар быстарыгар сытар ырах муома улуугар үгүз үлехит жон олоран аспыттара. Кенилер аттарын солларын, олохторун жахактарын, үлелерин камнастарын өйдүү саны сылжар быт тоохутун бүгүн эхиги бу быстапкага көрөккөт. Кырайы үрети келердекемнерге бәйтин жоғын солтатын сүтербәті чақчы. Bir dilен кихи да, народ да, бәйетін олорор сирин туһунан айылғатын уратыларын, жон олоғын уркутун қойкутун туһунан чуолкай өйдөбүлләк болара қайғаллақ сол. Күннәғы тусолоққа да тухалақ болара сарбаға соқ. Аспыты били үйнер артыққа үктел болар. Биһиги иннибитигер олар буттарттан үйеренер бит, ситихилерин сүйен олар бут. Ол биһиги бүгүнгө олоқпутун, дерин ол боқтур тулхадыйбат тулахынныр. Күндү гылжыттар бут. 2019 сыл балаган ыйын сүрбе сетте күнүттен сагалан, 2000 сүрбекке сылгадылы Емельян Ярославскай атынан саха музейгар 36 ый устата 34 муниципальный районнар, онна 2 город округтара музей ылжыттарыгар республикабы толоқтоқтыругар анан. Дойдуларын историятын, онна сетилихилерин билгеннерер сүді быстапкалар турорулалар, жон серге кен араңатыгар анан көрдірілелер. Қас бірді кихи төрдүн уғын жонун серкетин ныртан, үйеретен, кәлер көлөнелерге түмен қаларар боллағына сетим быстыбат, салғы үйнер сайдарс аналлақ. Оннық сыллах бұ тәрілдер быстапкалары манна музейга кәлен көріоққа білсеққа сөп. Муамалуға сақа сірін қотуғы ұлыстырыттан бірдестері. Быйылгы сылбытыгар улуска үгіз кәрі бәле үблейдәқ түгеннер. Ол күрдік Муамалуға быйыл төріттеміте тоғуан сыла. Муамалуға ғымайын сүйбе күнігер 1931 сылла қадырлы біде. Республика Хотугулу лин өттігер сытар. Кенді нехилеге хону. Жокускай кораттан сиринен аян 2 километр. Қалланынан аян 100 километр. Онтон уунан аян 100 километр. Улус арас костонар сирбайынан биллер. Ол күрді кыхыл көміз, үрін көміз, свинец, мед, чоқ, гипсе, мрамор, онна тутуға туттар материалларынан биллер. Муамаға 100 метр өттіктәк, Сибир Хотугулу илинге сами үрдік қайата победа өргіхі қаллаңа тие қарбаған тұрар. Аңдойдуға сами улахан тарын, тоңор ден туғын білбәдәк улахан көл. Қахан әрі отынан ұғыр бұд, тағынан тамнамыд, умуллы бұд балаған таз бұлқан. Онтон датын айылға раз жіктілері манна баллар. Муама сенатын ұлыстар күрдік бәйті тұспа историялақ. 18 үйе 2 саңарғар сақа сирин кейін ұлыстарттан, аға ұлыстар хан тоқтула қырғығыларттан, онна ұча ұрақтағыдығар түйән күлөттөлірттен акастамы жонлар ұрақ қалыма, индигир, өлінек, анабыр, лиянағылар түгер, көхілері сағыламыда әме әтілдер.
Muama sakalara itinlik kiyen aljarhayttan tığınların teskileten, üçügey bütçün bulttaq siri kördön, bıralayan kelen buldunan, balığından yitillen, katarık bor urahalarga, durorbaq, kolama jelerge oloqsuyan barbıttar. Oçotağuga muama indigir berekterinden, kini çiğistaydarından taba, ıt kölölög, köhe sılcar, Kamnayı cükəgir omuktar, kinləri gıttı, bılahı kerete, jellənkir, künkügür, uyankır den attaq, ağa ustardaq, uyanlar bıt, denger omuktar, taba sühünen, buldunan yitilden olar bıttar. Jeh iti kurduk, salgı, kiyen istoriyalaq, muama, sire uata, tenyen, sin bılırgı ügəs bıhıdnan, jıl kelitin körsü, ıhıqıhan, doydu, otmaz iççilerin alğan, gördüğün ahtağın olar buttara. 1931 yıl ığmayın sülbe günüger, Saxası sır kiin siterilak komitetin bıharıtından muama abıyttan araqsın, tuhunan administrativnoy oruyon bıhıtından derelibide. Ити курдук муамолуһун жоны сәргете, саха сирин тыатын қаха истыбатын, культуратын, үйерегіритин, онна да атын бары қайысқаларынан, тугунан да кемнеммет бай кылаты киллерен, үйіне сайда чечери чәлгия турар. Билеген күндүг алжыттар быт, бу жары күнге әхиға бәйтін әғардетін тердер, мелодиз, Саха Республикатын үйерегіритин, онна культуратын тойгуна, Андрей Старков. Төгіннен болуқтан кірбет бұл сасық күндерінен ектен ағардайдан тұран бейімтілер бар, онна мелодия бар, сас мамаденерігін білақтеппен көңілі. Sas kelle Tört yüzeme connap mamağa Kelle kuştak taptal bu keme İki sürak doğar boğalara Nurgun sibekki kurudu Doğar boğarın kuruk Çağıl hay günlek sas kurudu Yerde ginen kuruk Köre köre oluş veredim Tas kısırdık biraz kalladım Sandar içi diğer gün otum Kırağı ben norutum Nurgun sibekki kurdu Doğarının kuruk Çağıl hay günlük sas kurdu Yerde ginen kuruk Gerek gerek günlük sas kelle Tört yüzeme connap mamağa Kelle kuştak taptal bu keme İki sürak doğar boğalara Nurgun sibekki kurudu Doğar boğarın kuruk Çağıl hay günlük sas kurudu Yerde ginen kuruk
Иванович Павловка. Хүдән, долгуян, туран, егетен, бүгінгі күнге, үйріләқ күн, өз кәбітінен, район жалтадан, халтадан, атыттан, онытын район мұма жонын олық доқтырын аттырыттан егетен, ететі кестіннек бүгінгі үйріләқ түген үмітінен әвірдәлебін көңілі. Бастадан тұрам мен мақтанайым әті бұл бейге музей бұт халалтыдығар бейеға бұл бұстапқа бұтын тәрия бітер кіміліғін күнін жылын хөпті ақтық ұян кәдден бейге тоқта туға хоқ, әрия хоқ кәлеммет бүгін үдді жүддік бұл үш күні, төт күні бұға білімненен бүгін бұстапқа бұт бәті барты тұрды. Вот он Николай Бугаев он был музей үләттірігер улахан барға мақтал бұтын тіреттәвет. Кому марыйына үрін бая ген, білдерін бұғытынан айылғата, өрістері, өріқтері, қыллара, хүддәқ, республикаға хүддән білдер, туристер хүддәр, бақты кәлелер баралар. Ол кынан баран бейге сербет Жоннан байды қанада бәдерін үләттерінен, оғыларынан, халаятчыларынан, хуруятчыларынан бұл бай хамы үрін бай болар. Мұмар района түріттен беті 9 сылығар бейге арыйымы дейгер бәбет бұлан оңыстамыд бұл мероприятияны келдерен, бұл выставканы обязательно тұруқ бұтын нада ден бегергетеммет. Оны тағанан бейгер ойын мұтығарыты границаларды ақпыт, ол границалар бұтын бартын бәлие стеллалары тұрырықты ақпыт, туристер кәләнен разы білер кіна бұл күддік тағаны индигер өрігінен айыннан еңінер. Бейге границалар бұтын көрінер бұл мұмар ойынығар, аты бұт мұмар ойынығар кейді біттен білер олықты ақтар демет. Онық сылық тұрырынан мұт үленегі тағад жабыт. Оннаттан онотағанан бұл бейге сақават сірі түріттен беті 100 сылығаранан бұл диктағаны хүдді үші мероприятиялар тәрілденер бұл выставкаға аудыталықта муниципальный образование кіттара бейге ме көқтөқтік кітті айылдавыд. Онан қылғастық бүгін бейге аройын мұт тоғынан байы, жон нұрынан, атыр бұт жон нұрбұтынан, Атыр бұт жон кәлен бихеройон бұтығар, үдді ғарбақ өләне оңаран, наукаға дағаны, культураға дағаны, геологияға дағаны, бихи тастар бұтын өреп біттіннар, бихиге табағаттар бұт, тәйбіт қағасты бұтын үләхеттері, тоғын сылдардаққа ұғыраққан ғылдардарға, олақанның ұғылы баққа бұт, бихи тәйбіт қағасты бұтын қалдыран бұт, білігін дағаны, хайынлара әлжа бұт, сайда тұра бұт, онан бейге момар ойына, иннеге біт, жеке қарды бұт, Қаман кен, онна бейге ғылбытын задача бұтын толыр бұтығар олақ күшке үлеләйін жабыт бұйыл. Онан өсі бидді барғытын ететі кестіңдегі ардалибін көңілден, оннаттан бейге город жанын әргетін, чуғасатар ұлыстар жанын әргетін әме бұл бейге выставка бұтын кәлен көрін, өретін, оннаттан бары үшіғай бағаран тұран бағыларын жебет. Онна бейгетті бұл музей халалтатығар бәйбет мақтан құрық бұтын тұттарық бұтын бағаравыд. Ол күдік Николай Дмитриевичка бейге бұл выставка бұтын тұроран көмілі өрігер, онна төйе бітігер маннық благодарственный тұрық тұттарық бұтын бағаравыд. Онна бұл кені кабинетігер бұл момар ойының ен чарам бұтын тұттарық бұтын бағаравыд. Организации выставки, посвященной столетию образования Пускайского.
биге bu бияхаме кэлэн үлэлэбэт коммуниспет Спиридонов Юрий Васильевич адыбыт татын народный художник Петр Тарихтан атывит мақтал сұрып бұдан нағыз әтелейді. Кемі бұл? Саркомов Егор Егорович. Кәбейі тұттарықпытын бары бұд, кені бейі қайттан момары өңгарым еттін. Ұлықтауға үлі өғат өліләбіт ке, бүгін көйен кәлбәті бұғыла, мана мен кемер әтелейден тұттыр еті болды. Төсі бейді өріләк түгінді тиістің ағында бұлықтың, онықтың бейге момаларды бұл бүгін кәлін күтті ғаджар өріләк түгінгі күтті әлдер жанлары момаларды тоң балығынан, тоң бұларынан күнділі өтті. Оғын бұға тәрметті. Чабал ғанды. Hadi bir hafta. Hadi bir. Burada hafta. Mana Arya butugun ini kayaknya. Ada orang tuh. Бүгүнгү арылар выставкага этилибитин көрдүк. Саха бу Российская Федерация үтөләк догунюга Саха Республикатын искусствоватын үтөләк деятелем. Саха Республикатын народный догунюга Юрий Васильевич Спиридонов үлеләре әме турдылар. Он бугурды кини бәдин бирдойлактыргар бәйтин агардатын тердер. Добрый день. Сегодня, к сожалению, я не смогу подойти на открытие выставки момских друзей. Я немного болею, сердцем не очень, поэтому прошу простить меня. Передайте мои самые сердечные поздравления с юбилейной выставкой моих друзей. Желаю им процветания и больших достижений. Надеюсь, я еще увижусь с ними и напишу еще одну картину, не одну картину, о прекрасной природе и людей Момы. С уважением, Юрий Васильевич Спиридонов. Күндүгөл жыттар билеген ағардатыл әтәрігар көрді Саха Республикатын бахалгын себетін толыраучы директоргар, Саха Республикатын народын қағайыстыватын үтөләк өліхетігер, Мома улуғын бачотта гражданинығар, 2 тығынча ағысыл, 2 тығынча 10 ағысылларға Мома улуғын бахалгынан өлеләбет Петр Николаевич Черемкинка. Күндегінен күнде лидылақтар бұд. Бұл ұлақан сүнкен тірәйін хаңы халанарда олар асқыта. Әйіл Мусузда сүрбәтіс күнігер сақа сыр тұрыптыметті сүйсыл мелектет бұттырдады. Еті тәрән білініметі ратта 3-4 жыл болы бұлақ. Білінеті финишнайт прямой көті оғаны да құпылар асқата. Онына сөпті бәнлерін бейге тәрәд мұғыт, тоған саған білетер бұстапқалаға келін тұрғыт. Осынан момент сәрі ота сүрда уникалынай дұдуенте қанарлақ. Мен өйдеуін 1995 жылдаққа Чудынеки ки составтах советской, американской экспедициялен тұрдық. Әрекеттен улахан қайырыға мома бес улахан салата, онны базылан хөппіттірі, онны онтан тақса рас андыдығы білметік мектер организмі онна моқ араған болын тұрдақтыр. Андыдыға орт арылбатақ. Хеті кыра сеттен бұлы поллана мома территориясын бәкеден білет, сүйістет түгінші 6 ғылайды әтей, түгінші квадратный километр дейіннақ. Вот, он өксібіт үнті қайғайды. Момскай хребет, Черский хребет, оны кірдірді, момы селен наска впадына жәнте, оған чистетінте, момы үрік бағыттан, Гарханскай районығыр крысыға те барда, олақан кең нәлімен қошы болар. 1935 жылдаққа өңі сүбекінігер сағасы сомдар кома, ಇದು ಪ್ರೊಸ್ಕ орендар аттырын тұрған болуды. Оны өте Иван Петрович билеттердің күрді бейгі ұрқыттыр. Мерканскай ұрқыден барды Сарскай Россия сағана. Онтан кәлен әлге сұлуғын тұрдақ бұд, Аллаяға, ауай мұма боламыд. Онтан де бұтыраямыд, тұстуынан азымдатының тәйтайын деленет күйінен арасан тұрдақ бұд. Деленеті, конечно, кыра. Оғынан орын бейді білетекпін барын бұл
эти мемориуна хайдар сылгар одиби сыллаха онак сөйөтө балтара тыынчытан такса бит. Оныр гардах. Аяк санна киеха наңарда бу кары күйүнен, чердак или күйүнен балтара тыынча керең онак сөйүнө атын көргөн 2 тыынчадан такса сылгы сөйө бар. Нар барты тоқты механизм биде трактор лаватак доютет отусулдах. Нар жон күйүнен багатын тыынна кавар туттан хайдар туттайти каландар күчкүлөнөр кокостан киринде отубисулдака момолуга жан уахан тан бие андыр бутулган территориялан турда. Ол контролрунумну тогон сулага уста. Быйгы жылга аңарда сити ориентерлянын тогон сулага батак арсарга тайбут атырбут Москва коракка выдынка бочодун дускатан түспәтәк мома кос әме алтын саган тулыктак. Ойбан Петрович Баккадин мәдәтме бу тәрәһин нигәтен турдакын мома косуның кинегене син беслатын турдакын тарихаян әнә сүбәттән такса директорда улу Петр Иванович Павлов директордан кирбите хәри улу хәритен киттилара. Онотым билен мома жона хәргәте үлһәт жона бәтен Ülenен сетихитин оны көддөрө хылла хурта оны улахан исқауна кентак саралар ден сырке хүддән сәңәрін ағытыйын этияқтырын япын. Таманаттырын тұрдаққа мома херинді ютун үледен қамнаған хәңәрі кейді құсық көрі көфідді қалбәті этияқаналар. Онаттан бұл қас қардыйтын бартын кетелдер білін анығы технология хайдана хәбәстан тұран еті бастап өте олар уже 5-6 кей уже бастап олар қас қылып олар бұғылар. Это вот барта блин бук ту сanga бопот ту степи куры барта басад ну тарган блин уже хоро карска маскати битру бин туку ду. Это кадр аяк митегер. Запросто. Эпке. Onun bu eti teknoloji hepte öndüren turan yine ras media faylları. İten ras bilgin biyaka mumaga hüddal bak eventlerin nasitellere bağlar. İvdikeni konum bok kodu bulun hepte min. Andrei Vasilievich Krashekinga videodan turda kun kıhta tarihi. Andrei Vasilievich bu mama hiri bota Türkiye event yütürecek. Onunla kini tıva soruga biçiga mantan haydan bar buta. Yani ten Türkiye'ye bota muatan gibi. Nikol Sayıs Trobukin bir kivit. Event nurtun bastıkı şuna bot Vahalı Dimitrievich Göleveli emi bir kivit. Biyaka çiste toka saydığı çıbalan evlevte Stepan kemete Lamutskay. Hepte. Tonla event'ın propagandaçı Evdikeni Nikolay Bokova Мария Прокопьевна Федотовна Нулгенет, Екатерина Герасимова, Аня Тин Курдуджандар Балар. Эти выступают еще бадис тергеди, терпетилар хангалар. Он эти бар доктор Бартон Сурукович Кеттиен, раз компакт диск кадаргабин кимияга туэн тимето культуралитар Балтавар Эльвира Тимовна эти вопрос кадертан уйгертен труда функционалас кататен брен санарангара кахта хамар симер кахта жинотон Бартон улангат уже кенашкулен кадар не хинге. Билен Николай Савич Трубыкин туакка Ленинградка тыгынчы 934-дуна хатталлака хаңарбут саңата бар. Ол кимияга хроникадан этебин Аванас Васильевич Мигалкинга бар. Кени кассети түмүнөн орманна кутунуруттар департамент халачы унилигернан бетеринен убутете копиятын стан. Ол кини хулин бар, оны каныгыр түгөнгө төптүбендер кенттен бияхан так музейге ду каналды кырыйгыны хабар деңгене. Диннак бетин тылына бәнни куанак пыта запись бутын билим бар. Тыгынчы 930 алат. Бу ол динна история жан болор. Толтымен кытталактарга темете бу, конечно, Николай Дмитриевич Бугаев ага кескелдак директор. Ona muzeyga tayyorlıq loqa maqtalın tepin barın. Manna bu momada qadayandan kapitrin bilen eksponatlar manda kördür xadda qırınç muhtem bilen toyun manda körgeni bilir. Qırınça var. Ondan hiddan duhunu javun je texanlar bustavı qadda bara idili azar tön körüp bitçe qadda bustavı körüp. Вот. Ondan baratır çegen turgu. Вот. Историяны итене крайүтәре Аллах инекен утуду канадалар. Биле Википедиядан фиддал хан бодатыл бар. Ona kasıt killerine internette kaçıdan kayıt. Murat onun internette agayah. Ben Kur'an bilen Respublikası kamuya çelenlerin Wikipedia'ya hayırlı hangiyen. Ondan da kanasket tutar evende de tulun hurdakka mehnalar eti Irak'tan kalıyorken tukuydu. Oğam maktal barıdılar dolu horun. Sargunu. Bu ütükünge Beytin muzkanne gadetin terde kelle beylerin beytin doydulaktargar bugünkü gılcıtlarganan Дойдулар иккардыларындағы конкурстар лауреаттары опера онна балет театрын солистката Екатерина Корякина,
Кирилл Герасимов мелодиятыгар сахам сирин қаллана. Мен күнде бейті доқтырбын бұл олыс керен, чүгей тәрәхен сағаламыдын әғірделібен, оны бұл дойдыбдығар, сақабыт сергер саас келбетінен әғірделен тұрын, үребін бірақ темеді. Билигин тыл барар Саха Республикатын культуратын тойгунугар Эмилия Ярославская атынан Саха музейн фондатын сөрін хранителигар Евдокия Николаевна Колодезникова. Беги музей бытыгар ити эпиттерин курдук 2019 сылтыңлата бу республикабыт сүйіс сылгар анан тоқ бар улустар бары анын выставка турорар болдулар. Уже 10 улус выставката турорулута. Аны бу эги выставка онтан дальше быйыл 15 выставка болар детилер. Онна боллагана кини 2-нче сүйтбылга баланы игар Якутский округ выставкатынан бүтер дияка. Музей бит самый республика бит тох музей боллага ди. Самый улахан музея краеведческий тох краеведческий музей болар. Олим булана элбах мал мунюстансытар. Ол быгар мома улуттан эме агаяк мал бар. Холобор ити билген выставкага тох Зашивской момага бар Зашивской таңара диетин макета, онна оңолубут чертежтар. 1906 сыллааққа бе музей бітігер Сараватской Афанасий Дмитриевичтен научный сотрудник үлелі хілден памятниктері өреті әм бар бұд евет. Кені оның памятниктерін жеріктені ғатжы бұд. Оны туық экспедиция терінен кені хоғытығын руководитель болан, антақ ұлақтақтартан еме үлеттері болан, ол Зашивской церкові таңар етін барын өріп біті. Ол туғынан кені материалларын болан бейі научный сотрудник бұд статья сурыйда, бұл қанына тақсан өсімі бәпін, мисалыны аға үйдінен андынан әрі көрдім де қанада. Ол туықтары білген музей материалларын
эдер сотрудниктар улаханнык үөтэ жаллар манна урдугелэбит жоннор муспут материалларын. Томуома туһунан биги билебит дияканада Петр Николаевич этте, что кини кергени манна Оксана Егоровна биһини кытта бир кабинетке олоран үлелир. Мууматын наха хайгыр, наха чүгей кеминен ағар эдер хыджан онно олорбуттар. Онны буллагана кыжыр каялаа, хайбак үчүй өрүстөрдө, көллөрдө гинден капсиллер. Короче, Оксана тернен Якутская Швейцария дир. Кыжык тоннук боло, менин механа барканы митти дойдуну, на туох историку дойдуну көбүт киһидиен ханыыбын, тоотидан туристтаргин билген онар омукситтен тие келен хыджалдар эбит. Итинне кохун жоннор олорор болохтаактар. Онна даже бу ырыһыттарнан көддөкка чалхай коластар. Баллар муллостар попин лафтан иттакка. Именно киндер инне күчкө айылгалаак боланнар. Onu görenler, kini butur sötülenler, kini salgından tığınanlar, itinne küçüğü kolastağlar bolu diyanıybın. Onu südağına elbette. Вот. Онна тинник тыйыс все-таки коту, табана мин хыджар айыл, үшүй народ, конечно, олар боллага ди. Дойдуларын сөбүлүр кохун народ дияқанада. Вот, тимин bu direktör bu vakfın kiler var zanetler direktör banişine kadar kaldı. Kiler attırttı yine bu samay respublika bu ulakan samay centralny muzeyger kelengit выставкатын турор букутнан агаддалибин диаханада. Вакыт выставкатын гар элбәкки сөлҗәргәр багарабы. Билеген бәтін дойдылақтарғар, бүгінгі елжеттарға тылатергер көрдіхебін. Саха Республикатын культурадан тойгунугар Мома Улухун Крайы өретер түмелін директорттан Корякина Алена Егоровнатан бағалысты. Убастабыллах манна мустуут бир дойдылақтарын Жакускай курат олоқтақтыра уанна елжеттара. Эхегени бу бүгінгі йөрүләк күннен Моматағы кырайы үйретер түмел үләйеттерін атыттан ити стиң әғаттеті тұтым. Иннеден этен тұрамын бүгін мақтал тылларын етемете бейге бұ жүкәбіл сұғымын анныгар бұстапқаға білімденер бітігер, күй суық бербет, сүбә ама бербет бары бир дойдулақтар бітігер. Қас бейді бейге ағалар экспонаттар бітігер. Үйретен, чинчиен, үлелеспет, сүбеләбет жомутугар. Беге улуспут оройомут ағабағалығар Иван Петрович Павловка, деріңістің мақтал тылбытын беребет. Беге әғар дебетін ұйтабыт Александр Николаевич Корякинга, культура управлениетін начальнигар, онна бары үләхеттерге. Еті күрді көттен мақтал тылдарын етен тұрамыт беге бұ ағаяқ қонуқтағыта, көт қонуқтағыта масынаннан, екі қонуқ аяннан келеммет, Үчөй байты готтон бейгini манна көрістілер. Марьянна Васильевна Стручковаға улахан мақталбыдын терде беткені бейгini манна саңа жыл кенеттен төліпөннен белсен. Тоқ бар сүбелен амалан тұғу ағалар бұтын, қанлық экспонат тоққа сығыннағы ағалар бұтын бардың кені командатынан толырон, оттон бүгінгі күн Бүгінгі күні беге ғылжыттары бүгінгіттен көрсөрбітін сағалыйбыт. Эти күрдік бары бир дойдулақтар бұтын, қолын тұтар ұстата бейеға келен Ярославскай атынан музейға келен жүкәбел соғымынанныгар ден Мома районна тәрілді біте тоғуын сылығар, онна саха автономията тәрілді біт сүйіз сылығарын аллақ бұстапқатығар келен сылыджын ғылжыттан ден барғытын ұңырабыт. Же онна бир дойдулақтар бұд, Жакускай корат ғылжыттара олықтақтыра, эхегіні барғытын бейге жүкәбіл соғымынанныгар бұстапқаға ұңырабыд. Оннаттан түмік бүтігер, бәтін дойдулақтырығар өссі бірді әғардетін тердерігер көрді өбіт, музыканы әғардетін тердерігер көрді өбіт, Андрей Старковтан бағалысты. Foto sering saat kita.
Ayaka bana saske energi jolo bulu bagara bunu dige terebe de mu bisa kita lu ini ala jadi Mai chalu dunya tu kare Күнде дағаттар бұд. Білеген бұл өріләк бұғыға майгыға сақа автономията түріттемді сүйіз сылын бәлеті әхінчершітінен ұтылар мұама ұлуға түріттемді тауан сылығар анаммыд, мұама түріттен етін историятын, сайдытын, олағын жағағын, біліләқ чулу жонларын білігіндерер, оғанны көрдірер, жүке біл сұғымынанныгар бұстап қарылытығар алай күхіл лентені бұғарға ұңырлалар, Мома районон муниципальный терилли бағылыға Павлов Иван Петрович. Мома улуғын крайы веретер түмелин директора Корякина Алена Егоровна, онна Емельян Ярославскай атынан Саха музейін фондатын сүрін хранителя Колодезникова Евдокия Николаевна. Надежда Августовна Перникина, да? Перникина, ага, пожалуйста. Приятного просмотра всем. Дорогие гости, мы рады вас приветствовать на нашей выставке, посвященной 90-летию образования Омского улуса. И история нашего улуса непрерывно связана с основным населением эвенов, которые были исконными жителями, а также старинным городом Зашивском, макет которого у нас здесь сейчас представлен. И я хотела начать нашу экскурсию по Зашивской церкви. Зашивск у нас возник на территории улуса в 1739 году, что на 6 лет чуть младше нашего города Якутска. И в этом году исполняется ровно 300 лет со дня присвоения наименования Зашивск. Здесь вы на стенде видите фотографии, посвященные связи времен. И с того момента у нас сохранились некоторые объекты, но в связи с тем, что памятник культуры необходимо было сохранить, и поэтому сохранившееся здание часовни было разрушено и увезено
в город Новосибирск, чтобы представить под открытым небом архитектурном комплексе в Академгородка города Новосибирск. Но в память об этом сооружении на территории самого Дашиверска восстановлена часовня, которая создана руками Райкова Евгения Борисовича, который на сегодняшний день является настоятелем, диаконом Никольской церкви. Здесь вы видите камень, который повествует о строительстве Дашиверска. И мы видим фотографию реконструкции часовни самой. Поскольку Дашиверск сейчас находится на пересечении дорог между Абыйским улусом и Момским, здесь постоянно останавливаются путники, и в часовне ставят свечки на здоровье, оставляют пожертвования. И сейчас у нас, кроме восстановленной часовни, мы видим надрадную колокольню, которая была восстановлена буквально в последние годы. Здесь мы видим экспонаты, посвященные православию. Хочется отметить, что здесь довольно-таки хорошая коллекция нательных крестов, которые принадлежали жителям Момского улуса в разное время. И здесь наиболее ценно, наверное, то, что мы можем увидеть саму печать Спаса Дашиверской церкви. Имеются иконы, посвященные Христу, с изображением Христа, а также несколько видов складней, которые были постоянно у жителей путешествующих, потому что вот именно такая форма икон была удобна в походных условиях. Она складывалась, и можно было его поставить в любом месте при остановке. Часть икон не имеет створок, потому что была традиция делить иконы между всеми потомками, и порою, если не хватало ценных икон, то давали одну из створок. Здесь мы видим с вами сам макет Спаса Дашиверской церкви, который является банковой постройки. И нужно сказать, что за стенами данного учреждения находится Спасский монастырь, который является прообразом нашего Спаса Дашиверского храма. И в дальнейшем, благодаря тому, что был сохранен этот вид рисунки Матюшкина, восстановлен был храм, который сейчас находится на территории Спасского монастыря. Можно вернуться? Вот церковь, которая была перенесена она в Новосибирске. Нет, она находится в духовном виде, и потребовалось довольно-таки длительное время для того, чтобы, во-первых, собрать в том виде, который она была на территории Момского улуса. Кстати, наверное, это один из таких уникальных храмов, который в своем существовании пережил путешествие вплавь, потом на поезде и потом еще на самолете. И они сейчас восстановлены. Часть недостающих деталей была восстановлена, чтобы конструкция стояла. И нужно сказать, что там было проведено одно из богослужений. Кстати, вот там есть фотография. Да, если поеду. Да, вы можете, да, вы увидите, но вовнутрь, чтобы вы попали жители Якутии, нужно быть заранее предупредить, чтобы у экскурсовода было время открыть пути. Оказывается, они туда не впускают сторонних посетителей. Вот когда я там была, они сказали, если вы не знали, что вы конкретно с Момского улуса, то вы, конечно, бы открыли, но потому что я сейчас должна уехать в другое место, и я не могу позволить себе. Только снаружи можно Да, снаружи можно посмотреть, но опять же, в там определенный нужно добираться с Новосибирска самого. В течение 1,5-2 часов Академгородке, это должно быть далеко, и поэтому нужно планировать день, чтобы туда попасть. Но там очень интересно. Здесь мы видим экспозицию латунной посуды, изделия из металла. И здесь я бы хотела обратить ваше внимание вот на эту машинку фирмы Оса, потому что швейные машинки это всегда были очень дорогостоящим приобретением для семьи. После того, как для якутской семьи было большим достоянием иметь ножницы, потому что не каждая семья могла иметь ножницы, а вот иметь такую машинку, это, естественно, тоже было большой роскошью. Здесь мы видим предметы быта, посвященные эвенской кочевой жизни. И нужно сказать, что современные люльки – это все достояние кочевых народов, к которым относятся эвены, эвенки. И
у каждого из этих народов была своя форма изготовления самой юбки, ее оформления. Обычно иракская юбка была меховой снаружи, а другая, которая имела определенные, которая имела определенные орнаменты. Следует отметить то, что при создании вот таких нартов нужно было учитывать время, которым оно предназначено было. Если это зимний период, то скрепление все делали из ремешков оленей шкуры. Если это было время осенней, либо лета, то соединение шло путем прутиков, которые были более прочными и могли выдерживать дождливую погоду и сильную засуху. И поэтому вот таким маленьким деталям можно было определить определенные особенности. Здесь у нас богатая коллекция комплектов одежды, и здесь мне хочется отметить, что для мумские эвены это вообще особая категория эвенов, которая может, которые даже имели свое название. Они не причисляли себя к типичным ламутам, потому что ламуты это у нас были эвены, проживающие вдоль Охотского побережья, и что в переводе ламут означал человек, проживающий на побережье Охотского моря. А наши эвены, они большей частью были горными эвенами, которые занимались охотой и оленеводством. При этом следует отметить, что воспитание мальчиков и учение к охоте начиналось с 5-6 лет. 6 лет уже мальчику давали возможность стрелять из оружия, в 7 лет мальчик мог ходить самостоятельно и идти на белкование. А закидывать аркан они начинали тоже с 5-летнего возраста, начинали с оленей, которые паслись возле Тартофа, и они были приучены к кочевому образу жизни. Для орнамента наших мастериц характерно то, что они в своих рисунках, вышивки и использование плях отражали ту природу, которая нас окружала. В частности, треугольнички это у нас означают горы, а также маленькие каемочки это означает копыта оленя. Наличие вот таких видов. Подойдите сюда. Поскольку на территории Якутии Мурского улуса очень много озер, то вот именно вот такие округлые детали означали глаза бьются озер, которые обычно были голубыми и синими. Вот, то есть каждый житель коренной на территории Якутии отражал именно те особенности природы, которые встречались именно там. Потому что Мурский улус это горный район, это горные перевалы, и поэтому рисунки могут означать разные. Вот в частности, вот эти треугольнички, они означают копыта. Есть рисунки, которые означают рисунок след выше. Есть изображение птички. И причем, если разделить всю территорию Мурского улуса по расселению, то можно понять, в чем различие. И причем у каждого представителя Эселярского, Чебокалакского, Лоханческальских наследов, у них даже тотемы разные. У Эселярских у них куклушка, у Артодайду ворон, ой, это лоханчатая, а вот в Чебокалахе я не знаю, какая птица тотемная. Артодайду, какая птица тотем у эвенов? Даже их не знаю, мы побединские. Ну да, побединские, потому что вот там именно только Чебокалахе наибольшая, самая малочисленная часть эвенов проживала. Пока по ним мало у нас информации. В отделке у нас у эвенов использовались не только сочетание бисера, вышивки, гаруса и колокольчиков и манис. Звучание колокольчиков должно предупреждать и животных, и потому что есть человек, и они должны были этим звуком напуганы и не подходить близко. То есть все, что было прикреплено, украшало, оно имело либо защитный, либо остерегающий смысл.
Кратко об истории Ивановского улуса. Спасибо. Уважаемые гости, сейчас всех приглашаем на общее фотографирование. Здесь, потом туда. Kamayar seneye, çalıkan kabalak,
Ostan sülteni bütüme Sürek bittini teyime Ama büte domanam Eder sahımı günlere Oluğda bu soluğar Üpten urbut keminere Düdük sanıbın Ucu dal gibin Ütüğe terere Dilini bir bitin Ama yürek çağırdı Gün otugar güllere Yolu sürgen diyen gelle Olsun saskıda Yüreğim eyhe Anıbın oskolam Minör büt veremni Oskolam baraksan Üçüge daede Verene